Hayırlı gün, kürmetli bilim alışılar. Şıgız Kazakstan Gümanitarlıq Kolejinin Kazak Tilinin Adibiyeti Pannin Oktuşısı Akimbayeva Janar Nurlanqızı. Bugünkü sabahtın takırıbı Bauırjan Momuşulunun ömürü jene şağırmaşılığı Şuqan Ya Polisinin idealik mazmını. Sabahtın maksat Bauırjan Momuşulu ömürü jene şağırmaşılığımen tanıstıru, kaytalanbas azamat tulğasından ülgü alu, jazuşının şınşıldık dərəjesinin adamgerçilik kemeldigine toxtalu. Okuşlarga xalq qaharmanı turalı jan jaqtı məlumat bere otırıp bilimlerin toxtu. Şuqan Ya Povesinin mazmunun, taqırbı men ideyasın aşu, kiyipker beynesin tanıtu. Nazarlarınızga Bauırjan Momuşulunun öz dausunun jazılgan beyne materialdı ısınamın. Biz maydanda bol, belvadan kan geçti, talda yürüp, öz yasımızdı köl öttü. Kün tün demeyi enbek etip, yemişsin ter töktük. Osunun bärin biz tarih aldında, otan aldında, adam gerişilip, namıs aldında, ak niyetpen azamat. Borşımızdı ötüşün istedim. Söyüttüp onu abroyumun aktadım. Bulu yemiş bizge arzanga tüskün yok. El degen deyengiregen erlerimizden kan maydanda kurban bolğandar az emes. Kol ayağın berip, mügedek bolıp kayıtkan erlerimiz de az emes. Bulu otan, tuğan elim, tuğan yerim. Ulu Otan soğusunun jalınına şarpılmağan bizdin elde bir de bir seme yok. Soğus kaygısı, soğus mu her kaysımızın basımızda bulundu. Baldaktın sağınışı, atananın kaygısı, jardın muğu, yetimcesizin közcası. Her kaysımızın basımızda bulundu. Ben özüm 40 yıl 40'ında tere kalgın gendirin birimin. Sol Surapıl kırgın soğusta elimizin talay sanlak batırlarının akıllı yerlerinin kaza takkanın men özüm gözümünün kanmaydan kurgun. Menen artar, menen batır, menen akıllı jigittir ölüp bitken gözümün kurgun. Olardın imandarı yoldas bolsun. Olar ulu otanımızdın tevelsizlik üşün jen tənin ayamastan soğustu, tevelsizlik üşün jen təsil etdi. İmandar yoldası bolsun. Jazuşunun öz dausımen berilgen bine materialdı korup tamaşaladın. Жазушының жігерлі рухын үліп алатындай тамаша өмір жолын назарларыңызға ұсынамын. Бауыржан Момышұлы 1910 жылы 24-ші жылы 90-да Жамбыл облысының Жуалы ауданындағы Көлбастау ауылында дүниеге келді. 1929 жылы Әулиеата 9 жылдық мектебін бітіреді. 1937 жылдары әр түрлі қызметтер атқарып, әскерге шақырылып, отан алдындағы борышын өтейді. 1933 жылдары полктық мектепті бітіреді. 1934 жылы әскерден келіп, запастағы командир болады. 1936 жылдары Қызыл армия қатарына командир ретінде қайта шақырылып, әскери қызметтер атқарады. Ол Орта Азиялық әскери округтың 315-ші атқыштары полкына командир болып тағайындалады.
1941 жылы Мәскеудегі 19-шы гвардиялық атқыштар полкіне командир болады. 1942 жылдың қазанында Бауыржан Момышұлы подполковник шенін алады. Ал 8 айдан соң полковник шеніне көтеріледі. 1945 жылы 1-ші Балтық жағалауы майданының 6-шы гвардиялық әскерінің 9-шы гвардиялық атқыштар дивизиясының командирі болып тағайындалады. 1948 жылы генералдық штабтың әскери академиясын аяқтады. 1950 жылы тыл және кеңес армиясының қамтамасыз ету әскери академиясында аға оқытушы болып қызмет етті. 1955-56 жылдары запастағы полковник, жазушылар одағының мүшесі. 1982 жылы 10-шы маусымда Алматыда Батыр Бауыржан дүниеден өтті. Бауыржан Момышұлының шығармалары: Шыққан ұя повесі, Москва үшін шайқас, Жауынгердің тұлғасы, Майдан, Майдандағы кездесулер, генерал Панфилов, Төлеген Тоқтар, Қолы әсерлері очеркі, Адам қайраты, Ел басына күн туса, Психология байы, және көптеген ірілі ұсақты очерктер мен естелік әңгімелер жазды. Марапаттары: Бауыржан Момышұлы соғыс кезінде 1942 жылы Қызыл Ту орденін, 1944 жылы Мәскеуді қорғаған үшін медалімен, 1945 жылы 1-ші дәрежелі Отан соғысы, Құрмет белгісі ордендерімен, Қызыл Жұлдыз орденімен екі рет марапатталды. Соғыстан кейін 1970 жылы Еңбек Қызыл Ту орденімен, Құрмет белгісі орденімен, КСРО президентінің 1990 жылғы 11-ші желтоқсанда жарлығымен Бауыржан Момышұлына 1941-1945 жылдары соғыста неміс фашист басқыншыларына қарсы күресте асқан ерлігі мен қаһармандығы үшін Кеңес одағының батыры атағы берілді. 2000 жылы ғасыр адамы деп танылды. Ел тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен оған халық қаһарманы деген атақ берілді. Жазушының ең сүбелі тәрбиелік мәні зор еңбегі бұл Шыққан ұя повесі. Шыққан ұя халқымыздың 20-шы ғасырдың басындағы этнографиялық энциклопедиясы іспетті, аса құнды қазақ руханиятының қазынасы. Салт сана, дәстүр, ұлттық келбеті өте шынайы суреттеледі. Шыққан ұя кітабында 16-шы жылдың дүрбелеңі мен күштік ұжымдастыру кезіндегі тартыстар батыл айтылып, Кеңес үкіметі қалыптасуының алғашқы жылдары кеңінен қамтылған. Аталған туындысы үшін жазушы 1976 жылы мемлекеттік сыйлыққа ие болған. Шыққан ұяда әлем тарихы, жаратылыс шежіресі, жан жануарлар болмысы, қауымның қалыптасуы, әлемнің пайда болуы, тірлік, өмір туралы алғашқы мағлұматтарды, азаматтық тұрғыдағы аңыз әңгімелерді, әжесінен естіген үлкен сүйіспеншілік сезімін есіне алған. Сондай-ақ ненің жақсы, ненің жаман екенін, нені сүйіп, неден аулақ жүруді әжесінен үйренген мақтан етеді. Бауыржан Момышұлы 3 жасында анасынан жетім қалғандықтан әжесінің тәрбиесінде өскен. Шыққан ұя повесіндегі образдар жүйесі: Имаш
Bağıran Mumuşlu'nun atası, orta boylu, orak mırın, ot janarlı Şımırşan. 1911 yılı 92 yaşında dünyaya geldi. Kız Tumas, әжесі, ертекші, салт жоралғыны көп білетін ел анасы. Момын әлі, бауыржанның әкесі, жұрт момыш деп кеткен. Жасының өлімі жақын, еті тірі, орысша хат таныған, ағаш ұста, зергер, етікші, аймаққа әйгілі сыйлады. Рәзия, бауыржан момышұлының анасы, байтан аруынан Әбдірахманның қызы. Бауыржанның 3 жасында қайтыс болды. Момын құл әкесінің кенжесі. Ақ құлажы, қыңыр мінезді. Таубұзар әжесінің айтуынша Серкебай нағашысына тартқан. Төлебай Момыштың ағасы, ұзын бойлы, кең жауырынды, тәмпіш, мұрыншал. Үбіш Рәзияның тұңғышы. Үбиян Сәлиме Әлиме Бауыржан Момышұлының әпкелері. Серкебай әжесінің інісі, нағашысы. 60-қа келіп қалған етсіз қырмұрынды қысыңқы көз. Айналасын айбармен менге болатын өргөкіріп ескі дәуірдің қатал әміршісінде. Қожамқұл ауылдағы жалғыз басты жарладан. 1916 жылы қара жұмысқа алынды. Орманқұл бабастың кенжесі, орта бойлы, ат жақты, қалың қара қасты, мұнар көз, қырмұрын, қарамұрт жігіт. Сабағымызды қорытындылай келе, осы күнге дейін Бауыржан Момышұлына бірнеше фильм түсіріліп кітаптар жазылды. 1967 жылы режиссер Мәжит Бегалиннің фильмінде «Артымызда Мәскеу» фильмінде батырдың рөлін Кәукен Кенжетаев сомдады. 2013 жылы режиссер Ақан Сатаев Бауыржан Момышұлы атты телехикая түсірді. Ұлы Бақытжан Момышұлының «Восхождение к отцу», «Во имя отца» және «Сыновья Великого Волка» кітаптары мен Зейнеп Ахметованың «Шуақты күндер» туындысы Бауыржан Момышұлына арналады. Әрине, келіні Зейнеп Ахметованың өте көптеген естелік мақалалары басылым беттерінде көпті жарияланды. Бауыржан Момышұлы соғыс жылдарында адуынды да қатал әскери басшы болып қана қойған жоқ. Сонымен қатар қарамағындағы жауынгерлер мен офицерлердің ақыл-ой жетекшісі, зерделі білгір, байыпты да мейірман тәрбиешісі бола білді. Ол қазақ және орыс тілдерінде бірдей жазып, өз өміріне көрген білгендерін арқау етті. Оның қаламынан туған өмір шындығын арқау еткен тамаша роман мен әңгіме повестері қалың оқушының іздеп оқитын шығармаларына айналды. Сабағымызды қорытындылай келе, Бауыржан Момышұлының мына нақыл өсиеттеріне назар аударайық. Үш нәрседен қорқамын. Біріншісі, баласына бесік жырын айта алмайтын анадан. Екіншісі, бір-бірімен қазақша сөйлей алмайтын қазақтан. Үшіншісі, немересіне ертегі айтпайтын әжеден қорқамын деп айтып кеткен жазушы аманаты бұл біздер мен сіздерге үлкен аманат және сенім. Үй тапсырмасы. Уақыт тізбегі әдісі арқылы шығарманы толық оқып, жанрлық ерекшеліктеріне қарай талдау жасап, идеясын ашыңыз. Сюжеттік композициялы жоспар құрамыз. Оқиғаның басталуы, оқиғаның дамуы, оқиғаның шиеленісуі, оқиғаның шарттау шегі, оқиғаның шешімі. Назарларыңызға рахмет. Сабағымыз аяқталды.